Оралда Кітап Фест 2018 фестиваль өтті. Егіске Жұбан Молдағалиев атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапхана ұжымы ұйытқы болды. Көрмеге әлем классиктерінен бастап, қазақ әдебиетінің марғасқалары мұра етіп қалдырған 150-ге жуық еңбек қойылған. Шара барысында жастар ұлт мақтаныштарының бейнесін сомдаса, жергілікті қолөнер шеберлерінің көркем бұйымдары көпшілікті тәнті етті. Бүгінде Жұбан Молдағалиев атындағы ғылыми әмбебап кітапхана қорында 400 мыңдай кітап бар. Олардың 4000 электронды түрде қолжетімді, жыл санап оқырманға қатары артып келеді. Руханият үйіне жиі баратын 22 мың оқырманның 60% жастар, дейді мамандар. Біздің бұндағы негізгі мақсатымыз кітапхана қорындағы кітаптарымыз насихаттау, үздік оқырмандарымызды кітапханада ұзақ жылдар жаңағы кітап оқып жатқан байырғы оқырмандарымызды марапаттау мақсатында өткізіп жатырмыз. Я думаю, сейчас очень даже много. Қазіргі жастар кітап оқиды. Бірі кітапханаға барса, енді бірі дәл сол шығарманы ұялы телефонына жүктеп алып, электронды нұсқада оқиды. Кімге қалай ыңғайлы? Фестивальге жыл сайын қатысам. Мұндай шаралар жастардың кітап оқуға деген құлшынысын арттыра түседі.